Болсаңыздар, мен өзімнің жатын бөлмемді көрсетейін. Кіреберістен мынандай әдемі үлкен айна орналасқан қабырғада. Ал сол жағында бұл гардероб, яғни киімдерім тұратын бөлме. Ал мынау менің төсек орным. Керемет, иә? Неге балдахинді қалағанымды айта кетейін, өйткені жатын жерді рабочий зона бар, гардероб бар. Жалпы бұл жерді мен изолировать еткім келді, сондықтан осындай балдахинный жеңіл матада дышащий ткань, және шаң жинамайтын мата деп осыны таңдадым. Байқасаңыздар, осындай әдемі арнайы тапсырыспен жасалған радиаторды орналастырды. Интерьерде әдемі өте келе қалды. Түсі де, жалпы осы объемы да, биіктігі де, ені де менің жатын бөлмеме үйлесе кетті. Ал бұл әрине Рабия Сұлтанның төсегі. Ол бұрышты мен деген ұзағынан ұзақ дайындадым, күттім. Кеше дегенде осы кітаптарымның барлығын реттеп қойдым. Бұл менің жұмыс орным. Екі тартпа, бұл маған жеткілікті. Және осындай подсветкалар бар. Егер де мына атмосфераны өшіріп тастап барлығын осындай бір оқығым келсе, кітапты міне осындай светильниктер қойдым. Әдемі, иә? Әлемге әйгілі архитектор Антонио Гаудидің шығармаларынан шабыт алдым десем де қателеспеймін. Осы Гаудидің идеяларынан алып, осында жалпы интерьерді келістірдім. Байқадыңыздар ғой деймін, мен қабырғаларымда ешқандай бұрыш жоқ. Барлығы осындай етіп, домаланып кеткен. Бұның барлығы Гаудидің идеясынан. Жалпы Гауди өзі не жақсы көрген? Өзінің барлық жобаларында Кассе де Вью, Кассе де Батьо деген проектілеріне барған кезде, қазіргі таңда Парк Уэльдің өзіне барған кезде барлығында табиғатпен үйлестірген архитектор енді керемет. Сондықтан да бұл үйдің идеясы осы Гаудидан туындады. Алдында өзім сіздерге айтып кеттім, Рабия Сұлтанның бұрышын дайындап жатырмын деп. Бұл енді күнделікті Рабия Сұлтанның здесь и сейчас деген заттары тұрады осында. Өте ыңғайлы тартпалар, ол жерде Рабия Сұлтанның жөргектері, жаялықтары, киімдері жалпы осының ішінде. Әрине, одан кейін ауа тазартқыш. Бұл өте қажет дүние біздің үйдегі. Бұл біздің жуынатын бөлме. Бұл жерде ең бірінші мен мына нәрсені айтқым келеді. Бұл жердің тасы травертин. Травертин тасын мен өте ұзақ таңдадым десем де болады. Кең көлемді керамогранит болғаннан кейін тоқтадым. Неге десеңіздер, бұл да қарасаңыздар ешқандай істік жоқ. Алып келіп ол жерге жабыстырып орнаттық. Айта кететінім, қабырғаларды мына беті бұрыш болмағандықтан бұл жерге біз керамогранит емес, микроцемент. Қазіргі таңда актуалды микроцементтен жасадық, мокрый зонаға болады деп айтқаннан кейін, бірақ білмей көреміз. Алдағы уақытта өзім пікірімнен осы микроцемент жайлы бөлісемін. Негізі мына жерде басқа лампочка тұрады деп елестетіңіздер. Бұл да декоративный, өте әдемі. Ал мынау әдемі есіктің артында гардероб, киім-кешек, аяқ киім, жалпы ер адамға қажетті заттардың барлығы осының ішінде. Бұны сіздерге ашып көрсетпей қояйын. За закрытыми дверями пусть остается вот это вот весь секрет. Менің бір құрбым айтқандай, сенің үйің бозжыра деп. Расымен де бозжыраға ұқсайды, өйткені Ақтауды өте қатты жақсы көремін, табиғатқа қатысты барлық дүниені жақсы көремін, Қазақстанымды сүйемін, кең байтақ жерімді, табиғатпен байланысты үйлесім тапқан жоба дер едім. Келетін дүниелер алда бар, алатын дүниелер бар, мәселен стол, орындық, бір ғана люстра жетпейді, кілем деген секілді. Оның барлығы ұсақ-түйек дүниелер деп ойлаймын, сондықтан оған мен акцент қойып жатқан жоқпын. Болар бастысы біз үйге кірдік. Бүгінге бірінші бөлім турдың жетеді деп ойлаймын, өйткені осының барлығын көріп, өздеріңіздің пікірлеріңізді жаза кетіп, құттықтауларыңызды жаза кетсеңіздер, мен оқимын барлығын. Ал ас бөлмені, ұлдардың, қыздардың бөлмесін өздерінен рұқсат сұрап, екінші бөлімде көрсетемін. Баршаңызға, назарларыңызға көп рахмет. Үйлі болғысы келіп жүрген жандарға жұғысты болсын.